Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгінгі сабағымыз ерекше. Тақтаға қараңдаршы, үлкенге құрмет, кішіге ізет. Бұл жай ғана сөз емес, бұл тәрбиенің негізі. Бүгін мектептен шыққанда осыны іспен дәлелдеп көрейік. Жақсы апай. Сәлеметсіз бе әже? Сізге көмектесейін. Жолдан бірге өтейік. Рахмет айналайын. Өте тәрбиелі қыз екенсің. Бағың ашық болсын ботам. Ештеңе етпейді досым. Қазір бәрін жинап беремін. Міне кітаптарың, келесіде абай бол, жарай ма? Рахмет аға. Мына есеп оңай. Мен саған қалай шығару керек екенін көрсетемін. Міне осылай түсінсең тез шығарасың. Енді түсіндім. Көп рахмет Алихан аға. Жарайсыңдар балалар. Келіңіз, осы жерге отырыңыз, сізге орын берем. Рахмет балам, өргенің өссін. Сен сияқты жастар көп болсын. Қандай тәрбиелі бала. Ассалаумағалейкум ата, сөмкелеріңіз ауырышын сен. Уағалайкум балам, рахмет саған, өте мейірімді екенсің. Ештеңе етпейді ата, үлкенге көмектесу біздің міндетіміз. Рахмет балам. Анашым, шаршадыңыз ба? Мен сізге көмектесейін. Жоқ балам, рахмет, өзім ақ істеймін ғой. Жоқ анашым, сіз демалыңыз, мен үстелді жинап су әкеліп қоям. Не анашым, суыңыз. Рахмет балам. Жарайсың олым. Рахмет жаным, сен біздің тірегімізсің. Сіздерге көмектесу менің ең басты міндетім ғой. Ой, сөмкем өте ауыр болып кетті, қолымда ауыр бар, қалай ғана сыпқа жетемін екен. Ей, тоқтай тұр, сен сөмшең ішіме ауыр екен. Иә. Мен көмектесіп айсама. Рахмет. Енді бірге барайық. Ой, енді не істеймін? Мен бәрін төгіп алдым ғой. Ештеңе етпейді, уайымдама. Бәрі болады. Балалар, бүгін бізде ерекше тапсырма бар. Сыныпты бірге жинап, бір-бірімізге көмектесеміз. Кітаптарды таратып, дәптерлерді реттеп қоямыз. Жарайды апай, мен көмектесемін. Мен де дайынмын. Мади, маған көмектесші. Мына кітаптарды таратып берейік. Әрине, бірге тез болады. Жарайсыңдар балалар. Көмектесу үлкен күш. Бір-біріңді қолдағандарың өте жақсы.